Йоу-йоу-йоу, достар, бұл видео басталмастан бұрын сендерге өзімнің арнамды ұсынғым келіп отыр. Бұл арнада мен жаңа, жап-жаңа новый арна десек те болады, достар. Давайте сондықтан бәріміз подписаться деген кнопканы басамыз. Және де менің дәл осы видеома бәрің лайктарыңды басыңдар. Және де менің арнама тіркеліңдер. Көрейік, қанша адам тіркеледі екен, қанша адам лайк басады екен. Давайте, go! Ема, мына да аюлар бар ма, немене бәле? Ема, жігіттер, біз келдік, мына үйде енді. Ема, мына үй дәу ғой. Ё-ё-ё-ё-ё. Жігіттер, мына үй ше, мына үй ше. Бұл ең соғылып жатқан үй ғой дейм, ә? Иә. Давай ішін қарап шығайықшы, может, мына үйді сатып аламыз. Өзіміз заттарын ремонттап алып там. Кішкентай екен мынау, иә. Болмайды, болмайды бізге, болмайды. Сыймаймыз ғой мына жақта. Ай, бой, мына үй дәу ғой. Мына үйді смело сиямыз ғой біздер дейтін. Ема, жігіттер, жоқ, жабай алынбай. Так, бұны иесі қаяқта екен? Так, мына жаққа қол жуа ма, су іше ма, не істейді? Мына жақтың мысығы жүр ғой, мысықтың түрін қарашы. Атпа, тупой. Атпа, тупой, тиіспе. Тиіспе бұған. Жынды екенсің. Нем бар мысықты? Бұзау басы Шрек мынаны тынышталдырыңдаршы кішкене. Так, мияулап жатыр ана бейшара. Қорқып қалды ана. Так, давайте үйге кірейік ал. Ей, нелерің бар ана мысықты? Кім тиісіп жатқан? Так, не дейді? 384 алмаз дейді. Сонда осы жаққа қалдырып кетсін деп тұрмын бізге? Бірінші көрейік та ішін барып, ұнаса сатып аламыз. Иә, давайте көрейік алдымен ішін, иә? Иә, көрейік жынды. Сыртынан бастаймыз да, ішінен бастаймыз да, жігіттер. Бірінші сыртын көрейік. Алып кетті. Сыртын көреміз да, давайте сыртын көрейік, іші потом көретін жатармыз. Давайте сыртын көрейік. О, алмаз. Ей, алмаз лақтырмаңдар, жігіттер. Жоғалтып алмаңдар. Ема. Ема, мына жер жынды ғой кәдімгідей. Кірме, бұзау бас қайда? Не істеп жүрсің бұзау бас? Ема, кеңдер не қайы. Е, дерзко ғой мына ере, жігіттер, мына жақта тұрсақ вообще қиналмайын деп тұрмыз ғой. Так, так. Тусоваться етеміз күнде. Не аламыз, не аламыз? Суши пицца жейміз, суши пицца. Шық. Медузалар жүр мына жақта. Шық, тупой, шық. Ема. Ема. Жігіттер, жігіттер, жиналыңдаршы, жиналыңдаршы, жиналыңдаршы. Жігіттер, жиналыңдаршы. Серьезно. Қуып кеттіңдер, жігіттер, жабайламаңдаршы, серьезно. Біз дейтін... Алмаңдар, ана, нупеттің суын ішпеңдер, ол арасы өзінің сіздігін қосады. Айттым ғой, сөйтіп саған деп. Жігіттер, Сержан, не үшін іштің? Жігіттер, біз мына жаққа үй сатып алу үшін келдік, төбелесу үшін емес, қойыңдаршы болды. Тыныш, малданбаңдаршы. Жігіттер, келіңдерші, мына жаққа келіңдерші. Екеуі мына жақта төбелесіңдер кел. Мына бері келіңдерші, Сержан братан. Мына жақта жатасың ғой міне. Все, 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 екеуі өз жақта қалай жатыңдар. Жүріңдер. Шал. Шал. Ой, мыналарды қоймайды, нормально, қашан үйді көреміз. Все, короче, жігіттер, давайте нормально көрейікші. Мынаны қараңдар, мына жақта мынандай сок бар екен. В общем, жігіттер, мына жақта тусоваться еткенге өзімізге рахат қарасыңдаршы. Кеттік, ар жаққа, ар жаққа. Ар жаққа, ар жаққа кеттік, ар жаққа. Ар жақта не бар екен? Қазақстанда әдемі екен ғой, Дубайға қарағанда. Ема, осылай жатсам қалай? Қаяқтасың? Қарасаңдар, жүр, қараңдар. Да, ну футбольный поле, жігіттер, футбол ойнаймыз жақта. Бұл жақта не? Кішкентай сарай екен. Опа, опа. Нупек, құтыра берме, әйтпесе сен жақта ұйықтайтын боласың. Түсіндің ма? Ема. Ема, футбольный поле, базар жоқ. Мына жақта кіретін есігі мына жақта екен. Да, ну жігіттер, үшке үш ойнаймыз ғой онда, футболды. Давай, көрші, пас бер, көрші. Доп жоқ қой, доп жоқ қой. Доп қақты, жігіттер, доп қақты. Нупекті тебе бер, Нупек тебе бер. Құмандар, құман. Батут, жігіттер, мынаны қараңдар, батут. Базар жоқ. Ема, секірейікші. Ема, базар жоқ, мынаны қара. Мал. Тупой. Ура, ура. Ема, жігіттер. Ема, жігіттер, мынау базар жоқ қой. А, все. Ей, мал, мә. Ема. Жүр, жүр, кетсін. Кімдер займал. Ура, ура, десейші. Мә, нахуй. Мә, нахуй. Болды, бастайық. Болды, мана серьезно, нормально бастайықшы. Давай, бастайық. Базар жоқ қой, болды, түсік, кет. Батут бар екен. Болды онда. Бұған күнде секіріп тұрасың ғой, Болды, жігіттер, жабайламаңдар, болды, болды. Болды, үйді көрейік. Шрекке ұнап қалды ғой, не походу. Болды, үйді көрейік, үйді. Бұл не бізде? Так. Ана, Жігіттер, кинодағыдай есікті сындырып өтейін ба әлі нормально? Мынау гараж ғой, қараңдар. Нормально, нормально. Е, бұл бізде гараж екен, қараңдар, мынандай мотоцикл ма? Не мынау бізде? Үш мотоцикл. Ема, база жоқ, баскетбольный. Жігіттер, мынаны қараңдар, доп. Ема. Мына жақта достар, жеге қараңдар, мына жақта детский площадка. Дротик ататын бар ғой, мына қараңдар. Дротик, базар жоқ. Давайте екінші этажын көрейік, екінші этажында не бар екен бізде? Сержан, келе. Шірек, отыр, кім салмағы көп екен. Вау, жігіттер, мынаны қараңдар, екінші этажды қараңдар. Базар жоқ. Мына жақта енді дайындаламыз ғой. Груша ұрамыз осылай. Бильярд бар екен, еще бильярд. Достарым, осылай жабайы болса осы ғой енді. Так, мына жақта бізде осылай демалатын тағы бір жер екен. И давайте жігіттер енді үйдің ішін көреміз, а? Ё-моё, жанды мындай үй дейтін. Бізде мынандай гараж бар екен, ауласы да әдемі екен. Так, мына, мына жақта тағы да бір гараж бар ғой, мынаны қараңдар. Давайте мынаны көрейік. Мынаны астымен кіріп кетсеңдерші, аурулар бар шығар, аурулар. Давай, Нұрбек, кіріп кет. Мынау не істеп жүр мына жақта? А, мотор дайындауға дайындалып жүрсің ба? Скоро дос, жеге. Мотор дайындаймыз осы жерде. Жоқ, мусорный орын алып жатырмын да ішіне. Әдемі екен, кеттік үйдің ішін көрейік енді. Тез-тез кіріңдер үйдің ішіне, жаңбыр жауып кетті. Жоқ, ана жақтан кірейікші, главный выходтан кірейік. Жаңбыр жауып кетті ғой. Давай, тез-тез, жүгір, жүгір, давай, тез кіріңдер. Ойбай, ойбай. Үстіміз су болатын болды. Давай, давай, тез-тез, тез-тез. Бағанағы мысық тірі ме екен, Өлтіріп тастаған жоқсыздар ма әйтеуір? Мен оны жеп қойдым ғой. Тупой. Ой, жүр ғой міне. Құдай-ау, құдай-ау. Все, все, все. Так, айбой, үйдің іші күшті ғой, ей. Базар жоқ. Мына қараңдар, Келіңдер, келіңдер, мына қараңдар, дастархан дайындап қойған ғой бізге. Айбой, базар жоқ, жігіттер. Алтауымызға 6 орын, даже Ё-моё. 8 базар жоқ. Осы жерде енді туалет боламыз. Давай, батырды айтып жіберші. Нүппек, нүппек, батпасын, жүрек, жүрек, жатпасын демекші, ақ қойыңдар. О, мал. Так, все. Жігіттер, давайте, бұл жақта, мына жақта бізде кухня екен. Так, кухня енді бізде біртүрлі екен, е? Кішкентай ма? Тупой. Шампанский ғой бұл, арақ емес. Мына жақта да отыратын орын бар ғой, жүріңдер сен, аңғарасыңдар. Қайсы, қайсы, қайсы? Базар жоқ. Ема, жігіттер. Мына жақта алтау екен. Алтау екен. Міне, бұзаубас, сәбіз, бұзаубас. Сәбіз. Енді осы столда осы шал бата берсін, жігіттер. Не дейді? Не дейсің? Не дейсің, не дейсің, бұзаубас? Прикол ұстамаңдаршы болды. Жемеймін мен. Жаны. Не дейсің, Нұрбек? Не дейді өзі, не дейді, не дейді? Ол мен өз сөзімді шалға берейін, шал сөйлесін. Давай, шал. Шал батаны беріп жібер. Болды. Есіңдер ма? Тез айттым ғой. Ой, жігіттер, қой құрсын. Так, бұл жақта бізде не? Так, что-то ештеңе жоқ мына жақта. Бұл жақта ремонт жүреді ғой, жүріп жатыр ғой. Ремонт қой, ремонт қой, бәсе, ё-моё, Так, бұл жақта не бар бізге? Так, бұл жақта, блин, не екен, кладовка сияқты, походу, зат сақтайтын жер ма? Так, бұл жер не бізде? А, бұл жер бағанағы гараж ғой. Так, бұл жер не бізде? А, зал ғой бұл жер, жігіттер. Ема, барлығымыз осы жерде отырып кино көріп, қорқынышты кино көреміз түнде. Жоқ. Давайте. Ема, базар жоқ. Үшеуің бірге болып жабысып отырасыздар ғой. Кет, кет. О, мынаны қара, жігіттер. Мынау не? Мен бұны сындырамын көр. Сындырма, тепе, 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 тепе. Кіруге болмайтын шығар, хозяиннен сұраған жоқпыз ғой біз әлі. Жарайды, бірінші көріп алайық. Кейін көре жатармыз, кейін көре жатармыз. Мына жақта компьютер бар екен бізде. Давайте түй екінші этажды көрейік, шындар. Кеттік, кеттік, екінші этажды көрейікші. Нұрбек, трусигіңді іліп қойсай мына жаққа. Прикол ұстамаңдар, кеттік. Так, о, екінші этажынан қараңдар. Базар жоқ. Так, мына жақтан бастайық, давайте. Бұл не бізде? Киім сақтайтын жер ма? Склад қой. Склад екен, склад екен. Так, бұл не бізде? Бірінші комната менікі болады, сразу айтайын. Бірінші комната базар жоқ. Менікі мынау, менікі. Маған беріңдерші бұл комнатаны. Маған беріңдерші. Беріңдер, ничего себе бұл менікі. Ема! Гардероб дейді, киімдер. Базар жоқ. Әдемі екен, Сасық екен ана жер, сасық, е? Да. Ванныйда телевизор тұр ғой мына жақта, прикинь. Ванныға түсіп алып, мына жақтан бірдеңе көресің ғой. Жүндер, жүндер, жігіттер, жүндер. Так, мына комнатаны кім алады сонымен? Мен аламын. Сасық мына жер. Сержан, братан, сен аласың ба? Жарайды, Сержан, давай, Сержанға берейік. Жазып қояйық, Сержан, давай, мына комната сенікі. Так, келесі комната бізде. Что за комната? Ойбай, мынау не комната? Айбой, мына паутина басып отыр мына жақта. Мынаны Нұрбекке беру керек қой. Так, мен комната. Мен жақта отырып, туалетке түсіп. Фу, ё-моё, кеттік еш, қаяқ жақта? Ма, мынау дейтін қуады екен ғой. Сен андай, мына жақта ұйықтайсың ба? Қаяқта ұйықтайсың сен сонда? Міне менің ұйықтайтын жерім мына жер. Ой, жын екен ғой, ё-моё. Фу, ё-моё. Іші сасып жатыр мынаның жігіттер. Мусор ғой мынау. Е, мына кіріп көрейік. Онда жігіттер мынау бізде Нуббектің үйі болсын. Так, комнатасы. Бұл комната бізде. Е, мына аяқ маған болады сияқты, шалға, е, уютный жер екен, е. Шал саған нормально ма? Е, маған болады мына жер. Е, маған қараңдар. Әдемі екен, е? Шкаф бар екен. Е, шал. Жата бер. Давайте келесі комнатаны көрейік. Так, келесі комната бізде. Вау, ема! Е, жеке, бұл менің комнатам, е. Ема, әдемі ғой мынау дейтін. Балкон, базар жоқ. Жаңбыр жауып жатыр, ойбай құрсын. Жаңбыр жауып жатыр. Ема, жеке, ұнады бұл комната маған. Осы комната мен аламын ғой деймін. Аяғым. Ой, ойнап айтамын. Е, Нуббек, кел, көтеріл, көтеріл. Болды, болды, тоқта. Болды, жігіттер, жүріңдер, көрейік, жүріңдер. Так, келесі комната бізде. Келесі комната бізде. Бұл не комната? Кіріп көреміз а? Давай, кеттік. 1, 2, 3. Шрек, Шрекке береміз бұл комнатаны. Шрекке келсін өзі. Шректер қаяқта? Мен аңғараш, Шректің суреттері мына жақта. Қазір Шректер келсін, Шрек. Да, міне келді, өздері де келді. Аңғараңдар, е. Е, Шректі қара. Да, ну Шрек, прикинь. Мына комната. Ема, Фиона. Ох, ё-моё. Шрек, Шрек. Фиона қаяқта, Шрек? Иә, ол декретте тағы балалар. Декретте? Е, сен 3 балаң қаяқта, кстати? Е, ол менің 3 балам ғой. Е, жігіттер, бәрі жарайды. Стив ше, Стив. Е, или Стив дейтін. Сол ауылда Гүлжапырақпен бақытты болып қала берсін бәлде. Е, қала берсін сол ше. Ұнамайды маған. Так, давайте келесі комнатаға кіріп көрейік. Ема, кальян, жеке. Компьютер, базар жоқ, жынды көл бөлме ғой, е. Да, ну, мынаны қараңдар. Е, мына менің компьютерім ғой. Е, жігіттер, мына жақта кальян шегеміз енді, жақсы болды ғой, е? Бәріміз. Так, келесі комнатаны көрейік, давайте. Мә, базар жоқ, Шрек, давай, осы комната сенікі болсын. Так, последний комната, бұл бұзау бастікі болатын сияқты ғой, енді бұзау басқанда қалды ғой. Бұзау бастың комнатасы бұл бізде. Так, мына жақта киім киетін жер екен. Е, жерде бұзау жатыр ғой, кішкентай. Қаяқта? Қаяқта не жатыр, не жатыр? Кішкентай бұзау жатыр. Ойбай, кішкентай бұзау жатыр, жігіттер. Е, басын жасай ма сен не? Басын не ана, менің балам. Мен балам дей ма? Сен бұзаусың ба не? Атыма сай ғой, мә, ала беріңдер. Кетіңдер. Керек емес, маған Нуббек ала ғой. Е, все, жігіттер, комнаталар құтты болсын. Көрші. Осы үйді сатып аламыз, жүріңдер. Бар, ақшасын төлейік, жүріңдер. Әкеліңдер, ақшасын беріңдер. Мә, мен саған берем. Әке, лақтыр, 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 лақтыр. Мә, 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 мә. О! Мә, мә. Так, біз барлығын қосайық, давайте бізде неше шығу керек деді? 384 шығу керек. 380. Так, соңғысы қалды. Все, болды, шықты. Болды ма? Так, мен қазір төлеп келейін. Походу, осы жерге тастай саламыз ғой деймін, е? Иә. Так, 64. Так, осы. Так, все, жігіттер, болды. Ровно шықты. Ровно шықты ма? Ойлаңдаршы, мына үй енді біздікі. Беріп жіберіңдер. Болды, жігіттер. Құтты болсын, үйіміз құтты болсын. Ема. Болды, енді осы жақта тұрамыз, жігіттер. Бұл бізде енді neighbor house. Бізде жаңа house, жеге.